Assalamualaikum, armsыздар, ардақты жерлестер. Қорғанның шығармаларын өзі көрмеспен оқи бастадық. Бала кезіміз мектепте оқыдық. Кезімізде қазіргі жас алаш газеті, осы Кәдірбек аға, сол кезде Оралхан аға, Сағат Әшімбаев, тағы осы кісілерге қатарлы Бексұлтан ағалар сол кезде дүркін газетке жазған шығармалары шыққан еді. 70-ші жылы мен 9-шы кластың оқушысымын. Өлең жазып жүрдім. Алматыда оқитын ағамыз ауруханаға түсіп, сол жылы артынан көтеріп қайтыс болды. Соны қалың келіп ауруханаға әкеміз екеуміз келдік. Жаңа жыл әлі есімде. Қарағайдай қара пимамен келіп түсіп, Алматыда қар жоқ. Бәтеңкеміз бар еді, етігіміз бірақ чемоданның түбінде болған. Әлі пимамен қонағын жеткенше жерге тізізден ұялғанмын. Кішкене оның соңымызға қарап болған кезіміз бар. Содан бір уақыт алып, мен Оралхан Бөкей ағамызды іздеп бардым. Өйткені маған бір өлеңдеріме сізден айтып деген сияқты өзімізден қалай газет істеп жүргенде қалай талапкерлігіне жауап жазады дедік, сол сияқты жауап келді. Сосын мен соғысын көргім келіп, мен өзіміздің жерлес бір жағынан. Сол кезде ойлаймын, осыған аппақ қардан ақ қала домалатып ойнаған бала досым-ау деген тақырыбының өзі ешкім ұқсамайтын очерктері шығады. Сол кезде анау тракторшы, біздің аспирант, тракторшы жігіті ме? Аспирант. Сол тракторшы келіп едім. Түс кезіне келіп бар. Осылардың бәрі сұқтан ақыр кетіп, бір жігіт отыр екен, көз әйнекке. Неге келдің деп, Оралханды көріп бізде көріп. Не шаруа болды? Өлең әкелмеді. Өлеңді бізде қараймыз еді. Оған бергім келмейді еді. Әкел қараймын. Мен Сағат Әшімбаев деген болған деді. Ол кезін жұмыс істейтін емес. Содан әрі өлеңді қарап жүрді. Сен ақын екенсің ғой, қай класста? 9-шы класста бізде өлең жазып бірақ мынау дәрежеде емес еді, мынау сен ақын екенсің. Сен басқа өлеңдер бар. Ертең осындай уақытта келіп Оралхан ағамды көресің. Осы Кәдірбек ағам. Сол ертеңінде келсем, бәріне хабарлап қойып, бәрі отыр екен, ақын бала келді деп шығып. Қысқасы, мен іздеп жүрген Оралхан ағамды тілдесе алған жоқпын. Ана жерде жаңағы Бексұлтан ағамыз айтқандай, осы пианодай мойны бұзып болып отыр екен. Бір маған таңданып бір қарады да, көп маған назарды сатқан жоқ. Бірақ сол Сағат ағам бәрін таныстырып бастаған, бәрін ортасын мен өлең оқыдым. Кәдірбек ағам сол кезде сол оқушы балалардың өркендеген бетін шығарады екен, атынан соған шықтым. Одан мен өлең жүргенмін. Қысқасы не керек, жас алаш деген менің кәдімгі өзімнің газетім айналып Шерағаның қыласы түскен бұл кісілердің бәріне сол қысқасы не керек, мен оқуға түскенде суретімен салған. Суретін саттым. Әрекет көргізді. Еркін Нұразханым екеуі өткен шешесінде. Қысқасы оқуға келгенде бірден қабылдап екеуі бәтел көтеріп жатыр екен. Оралханмен жаңағы Сағат Әшімбаев. Содан бір бұлай қарағанда ол кісілердің пан тәкаппар деп ойлап olur. Үлкен кісілермен де ұқсай алмаспайды. Өзі жақын барған адам сәлем де бермейді, сәлем де алмайды. Ал енді бірақ істесіп сөйлесе берген кезде келмейді. Енді содан сол араласқаннан үн болып кеттік. Осы соңғы курста жүргенде мекен Дидахмет айтып біздің катонға жүрші.
барсаң Орекең шыңғыстайды екен. Ой, біраз әңгімелестік ғой. Жаңадан жазып жатқан несін көрсетіп, повесть бітіріп көрдім. Зымырайды пойыздар деген. Адам бір тастың үстінде отырып, шай ішіп. Содан енді шынын айтайық, мынау осы Әлібек Дидахметтер бар. Сол кісінің маңайында көп болды. Үш інім бар дейді. Жағы жеке қалып Орекең, Дидахмет, Әлібек төртеуі тұрған екен. Сол жерде сол Петр ағаларда мен тұрсам, сол үшінші болар едік деп ойладым. Үш інім бар дейді. Дидахмет екеуміз курстаспыз. Дидахмет бұлардың ішіндегі үлкені. Ол енді апырым, жапырым, шағып бейімді дейді. Содан кейін ол өзі содан дейді сырқып түседі дейді. Қайтадан апырым, жапырым, қайтадан бейімге шағып. Өзі сөйтіп жүреді деп байды. Содан кейін Ұлықбек дейді. Ұлықбекке бұл атақты да, қызметті де қолабыз демейді, бұған бәрі өзі біледі. Ал енді осылардың ішінен бұна біздің Әлібек бәрден ұзақ деді. Сол айтқаны келді басын деді. Сол ағамыздың анау кішкентай болған кезінде мен ең жас хатшымын, 5-6 орынбасары бар, ол жас студентпін. Содан ағам айтады, әй сен таңертең, сенің машинаң жоқ дейді, осының жігіті бар. Сен астырып бері сағат осындайда шығып тұр, мен сені алып кетейін. Сен енді бастықсың ғой, сен жай жүруге болмайды ғой. Орекең. Сол айтқан уақытта шыға қоямын, ана кісі келе қалып, алып кетеді. Мен бірінші сұрағыма кішкентайлар қандай деймін. Ой, ол кісі бар, әңгімесін, ашқан дүниені ұмытап, екі баласының әңгімесін айтып, түнімен ұйықтамағанын, балалардың қалай жылағанын, осы рахаттанып айтқан кезде енді көптен сағынып көрген балалар ғой. Сосын мен кездесіп алған кезде шақырған. Әй, Ұлаш дейді, мен Ұлаш деген ат қойған. Әй, Ұлаш, не жаңалық бұл сұм жалғанда дейді. Сол сұрақ мен қояды ғой. Енді біз айтып бірге кетіп жатыр, бұл кісі туралы айтатын дүние көп қой. Мына бір сыйлық алған кезінде бұл комсомол сыйлығына прозасını бермеді. Сосын пьесасын алдық. Қайдасын қасқа қылды. Сосын мен айттым, ағау сізге прозаңызға беріп берген десеңіз бәрін ішті. Олар бір қалтаңда ақшаны таусылса, екінші қалтаңда суырып алғанға қандай жетеді. Сондай мен прозама бермесе пьеса берген. Ағамыздың жалпы бейнелеп сөйлейтін жалпы мен Мәскеуде оқыдым 2 жыл. Сонда орыстың жазушыларымен басқа ұлттардың жазушыларымен көп араластым. Сол кезде Орекеңнің беделінің керемет сұмдық биік екеніне көзім жеткен. Орекең сол кезде мынау әлемдік деңгейдегі жазушы болды. Шынын айтқанда ол кісі қай жерде жүріп соншалық терең білім, сондай би өрі, әлемдік жағы әдеби мынау процестердің бәрі қалай игеріп алғанды таңғалатын едім. Себебі ол кісіде бір соның бәрі әлгі генийлерде болатындай үлкен талап, ірі, тіпті бір сезім чутье дейді ғой, соншалық сезім талдық. Мынау Нобель сыйлығын алып жатқан жазушылардың сол замандағы, солардың деңгейінде жазған дүниелер бар. Сондай айтқан ойлар бар. Қазір мысалы үшін әлемде көп шығып жүрген Коэльо, анау Муракамилер, Орекең сол заманда жазып тастаған сондай дүниелер. Өзінің жазу стилінде еркін, емін-еркін дүние, бір ұшқырлық бар. Мысалы үшін қара сөзбен жырлаймын деген. Тым жанын алып келді. Біз енді ақымыз ғой, ақымы болсын жырлаймыз. Ана кісінің қара сөздің өзі өлең сақтағына. Әлі күнге дейін қарасам. Сол енді қашан болсын әдебиетке жаңа әкелген болды.
сол кезде ол кісінің оқырманы көп болды. Қайтыс болғаннан кейін 93 жылы кетті. 98 жылға дейін 5 жылдай аты аталмай қалды. Ылғи ойлап жүрдім. Осы ағамыз неге аты аталмай қалды? Өшіп қалған күн істеп жүрді. Содан мына әрекеңдер мәдениет министрлігінде жұмыс істейді. Мен сыртқы істер министрлігінде 4 жыл жұмыс істейді. Сол Сәрсенбай Алтынбекті шақырып, мен де мәдениет министрлігінде жұмысқа бардым, тіл жағында. Сол кезде тілдер күні деген бірінші рет аталып өтетін бұл белгіленді. Оны қалай өткіземіз деген кезде мен ойыма келді. Осы Оралхан Бөкей атындағы көркемсөз оқу шеберлерінің конкурсын өткізсек. Әрекеңмен ақылдастым. Сосын мен соны жазып Алтынбек Сәрсенбаевқа бердім. Сәрсенбаев ұшып тұрды. Бұл мынау керемет дүние. Мен ол кісінің анау шұғаның белгісін қалай оқығанын көрдім. Оралхан консерваторияда оқыған ғой. Мына Гүлжан Әспетовалар айтады қалай. Енді жазушылық алып кетіп тұрмайды бізде. Халық әртісі болып жүрген адамбыз жаңа қараса. Сол отырыстарда кейін мен енді Шерағамен екеуінің қоластында қазақ әдебиетін істедім. Сонда отырыстарда көп бірге боламыз, жас болсақ та. Сол кезде тұра қалып, өзінде шұғалау жағын оқыған кезде енді жарқылдап. Сол Сәрсенбаевтың көз алдында қалып кетті, Алтынбектің. Мен ақша табамын дедім мына. Ақшаны ол бюджетке кірмеген дүние. Мен көзім шалды да Мұхтар Құл-Мұхаммедке телефон соқтық, ол ата-ана баспасының директоры. Осындай бір нәрселер өткізейік деген, соған спонсор боласың ба? Демеуші боласың ба? Болам деді. Болды. Ананың бәрін өткіздік. Мынау сөйлейтін жаңағы диктордың конференцияның сөзіне дейін сценариймен жаздым. Ал сол кездерде өзіміз ұйымдастырдық. Астана қаласының бір әдеби ортаға айналдырамыз деген бізде сондай ниет болды. Сол театрдың әртістерімен, Қуанышбек театрының режиссерлерімен бірігіп көптеген шаралар өткіздік. Соның біріншісі Оралхан болды. Сонда мына чемоданмен Құл-Мұхаммед келді. Келіп, мынау сендердің беретін жүлделерің деп көп әртістер, халық әртістерін жүлдеге қойды. Сосын оның өзі табыс ете алмай асығып, сәулетімен қайтадан ұшып кетті. Мынаны не болды? Ашып қарасақ, бір чемодан ақша. Өз қолымен әкеліп, енді Артынтай Жомарт қой, Мұхтар Құл-Мұхаммед. Бірінші жылы солай табыс еттік. Келесі жылы бюджетке кірді. Содан Оралханды оқу бастады шын айтқанда. Оралханды жаттау бастады. Содан ол тоқтаған жоқ. Бір облыстарда сол өзінен шыққан жергілікті бір жазушылардың атында жасап көріліп, танымай қалды. Мысалы үшін Жантөрин атындағы дейді, тағы Оралханның аты бар жерге сол жаңғырып тұрды. Сол мен өз қолыммен компьютермен басып шыққан ережесі бертінге дейін сол ереже келді. Әлі де өтіп жатыр деймін, юбилейіне байланысты. Ал енді айтайын дегенім, сол кісінің алдындағы біздің бір Әрекең екеуміздің бір үділік парызымызды орындағанымызды мен есептеймін соны. Оралхан шындығында да мына әлем тілдеріне аударылып, әлем тілдеріне қай елге болса да кәдімгідей мақтанып сұратындай деңгейдегі жазушы. Мына жаңағы Түрксойдың жазушыларына төлеуіп сайлап мені содан енді жоспар жасадым. Мен келешекте Түрксойдан қаржыландырылып, сондағы алғашқы ұсынған 5-6 кітаптың ішінде жаңағы Айдын Отықтың кітабы бар, біздің антологиялар бар, Толық Жанағабетов бар, біздің басқарма мүшелерінің ұсынысымен, бекітуімен. Соның ішінде Оралхан Бөкеевтің де
бір тобы түрік тіліне алғарым шығайын деп жатыр. Енді оны үлгереміз, бірақ осы Түрксой тарапынан аударым таратылатын болады. Түрік тілдесендер аз емес. Мынау Түрксойдың құрған 6 мемлекет. Басында Жарысудағы құрмет, артынан анау Ресейдің құрамындағы татар, башқұрт, Сақа, Алтай, Тува, Гагауз, басқа елдер қысқасы ең соңында 14 елге жетіп еді. Жарысудағы мүше. Ал енді 15-ші болып венгрлер қазір өтініш берді. Венгрлер біз қыпшақпыз, біз мадиярмыз, біз Хунгария деп бекар атанмаймыз, біз хунның тұқымымыз, біз сіздердің туысқанбыз, бізді де сіздердің құрамдарыңызға алыңыздар деп. Біз енді Орекеңнің кітабын аударып шықса, сол тілдердің барлығына да жарияланатын болады. Ағамыздың тойы құтты болсын. Орман ол сөзі жырлап кеткен орман. Ана жақта өртеніп жатқанда біздің де өздеріміз өртеніп жатыр, кісі кетіп жатыр. Бірақ біз Орекеңдей асыл сөздің ардақтысы, мемлекеттік сыйлықты ең жасалған адам сол менің сол ана кісінің айтып жатырмын. Жалпы сол 70 жасында дүниені өзінің талантымен үйіріп алған ағамыздың бүгінгі өздеріңіз жиналып келіп отырған мерейтойы құтты болсын деп айтқым келеді.